Атыраулық полицейлер 100 келіге жуық бекіре балықтарын заңсыз тасымалдаған күдіктіні анықтады. 21 маусым күні жедел іздестіру іс-шараларын жүргізу барысында Атырау қаласы Ғаббас Берғалиев көшесі бойында орналасқан ғимараттың алдында бекіре тұқымдас балықтарды тасымалдау кезінде 1996 жылы туылған қала тұрғынының басқаруындағы маркасы Toyota Alphard автокөлігі тоқтатылды. Тінту кезінде көліктің артқы салонынан жалпы салмағы 100 келіні құрайтын 4 полиэтилен пакеттегі 29 дана бекіре тұқымдас балықтары табылып, олар тәркіленіп, қылмыстық іске тіркелді. Аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 339-шы бабымен сотқа дейінгі тергеп тексеру басталды. Өзге ақпарат Қылмыстық процессуалдық кодексінің 201-ші бабына сәйкес жариялануға жатпайды. Қазақстан Республикасы Конституциясының 77-ші бабы 3-ші тармағының 1-ші тармақшасы Қылмыстық процессуалдық кодексінің 19-ші бабы 1-ші бөлігіне сәйкес адамның кінәлі екендігі заңды күшіне енген сот үкімімен танылғанша ол жасалған қылмысқа кінәлі емес деп есептеледі. 20